Қазақстан көп ұлтты әрі жас мемлекет бола тұра діни келісім мен татулықтың үздік үлгісін алғашқылардың бірі болып көрсетті. Бейбітшілік пен береке орнаған елде кез келген әлемдік және дәстүрлі дінге деген көзқарас жалпыға бірдей. Әр үш жыл сайын халықаралық құрылтайдың бас шаһарда өткізілуі де осыған дәлел. Мәселен, былтыр Рим папасы Франциск Астанаға келіп, месса атқарды. Не жоралғы жер жағанға тікелей трансляция арқылы көрсетілген болатын. 2021 жылы эпидахуал оға байланысты дүниежүзілік съезд өткен жоқ. Енді алдағы 2025 жылға жоспарланып отыр. Нақты қазақстандық секілді үлкен баламасы бар деп айта алмаймыз. Өйткені қандай да бір діни топтардың өздерінің үгіттеуі арқылы, насихаттауы арқылы ортаға шыққан бір келісім диалог алаңдары бар. Бірақ оларда көп жағдайда қандай да бір діни топтардың басымдығы болып кетеді ол жерде. Соңғы сөз соларға басымдық беріліп кетеді. Ал біз зайырлы мемлекет ретінде зайырлы алаң ұсынып отырмыз. Зайырлы мемлекетте, демократиялық мемлекетте барлығын басын жинайтын, барлығы тең құқылы болатын, тең дауысы болатын сондай бір алаң ұсынып отырмыз. Біздің ең үлкен артықшылығымыз осы болып отыр жалпы.